Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге мұғалімдерге арналған платформаның бірі Гинзи платформасымен бірге таныстыратын боламын. Бірінші біз Гинзи платформасына кіріп, өзіміздің почтамызды жазып, тіркелетін боламыз. Одан кейін старт Гинзиді басып, бізде осындай функциялар шығады. Жалпы бұл ақ тақта ретінде қолдансақ болады, яғни кез келген нәрсе жазып, немесе текст қолдансақ болады, және де геометрия мұғалімдер үшін бұл жерде түрлі фигураларды оқушыларға көрсетуге болады. Тулсты басамыз. Тулста бізде түрлі функциялар бар. Яғни жай ғана Classroom Management'ке кіретін болсақ, бұл жерде attendance деген бар. Бірінші бұл жерде біз оқушылардың аты жөндерін жазамыз. Аты жөндерін жазғаннан кейін сейвті басып сақтаймыз. Сақтағаннан кейін таңертең кім бар, одан түстен кейін кім жоқ деген сияқты таңдап отыра біз оқушылардың бар жоғын белгілей аламыз. Келесі new slide-ды басамыз. Келесі бетке өткен кезде бізде тағы да tools'ты басып түрлі функцияларды қолдансақ болады. Мысалы бізде календар, sound meter деген қазіргі таңда яғни оқушылардың дыбысын жазып отырады, және сол арқылы бізде параметрларды көрсетіп отырады. Тағы да рандомайзерге кіретін болсақ, оқушылардың аты жөндерін жазу арқылы рандомна оқушыларды топқа бөлу, оларды таңдау деген сияқты функциялар бар. Келесі оқушылардың бастапқы сабақтағы қызығушылықтан арттыру үшін, мысалы World Map деген бар. Кез келген әлем бойынша бір елді көрсетсек болады. Яғни бұл көбінесе география, тарих пәндеріне көбірек келеді. Одан кейін answer frame'ді басып, кез келген оқушылардың сұрақтары бойынша интерактивті ойындар жасасақ болады. Games activities дегенде оқушылардың туған күні болатын болса, туған күнімен құттықтай аламыз. Тағы да Classroom quiz ұйымдастырсақ болады. Өзіміз бастап, яғни кез келген сұрақты жазамыз, сұрақтың және жауабы. Барлығы осы бір платформада сақтау арқылы қазір мына жерге мысалы бір сұрақ жазайық. Осыны сақтау арқылы дұрыс жауабын таңдаймыз. Керек жағдайда суретті де қолдансақ болады. Келесі сұрақты жазамыз. Тура осылай оқушыларға дәл платформаның ішінде квиз сұрақтар құрастырсақ болады. Келесі Clocks Timers'ке кіретін болсақ, бұл жерде бізде жаңағы кез келген тапсырма бойынша белгілі бір уақытта жасау керек болатын болса, сол тапсырманың уақытын қоя аламыз. Мысалы, осы таймерге кірейік. Бұл таймерде өзіміз уақытын қоямыз. Мысалы, 5 минут, 10 минут деген сияқты. Сол аралықта бізде осы тақтада көрініп тұрады. Яғни оқушылардың барлығына көрініп тұратындай етіп жасалады. Келесі library-ға кірдік. Бұл жерде мысалы математика, ағылшын, тағы ғылыми жақтардағы түрлі функциялары берілген. Мысалы термометрді біз химияда қолданамыз. Немесе география пәндерінде де қолданамыз. Тағы да видеоларды осында қолданып, оқушыларға тек қана бір тақтада көрсете аламыз. Backgrounds. Яғни егер де математика мұғалімдері үшін тор керек болатын болса, тағы да координаталық жүйе керек болатын болса, осы жақта сыз аламыз. Live lesson форматында өткізіп, оқушылардың өздеріне доступ бере аламыз, және осы сабақтың бәрін сақтаймыз. Яғни бұл платформада сіздер бір тақтаның өзінде түрлі функцияларын қолдана аласыздар, және сол бір тақтаның ішінде таймерде қоса аласыз, оқушыларды бөле аласыз, оқушыларды белгілей алуға болады. Осымен аяқталды. Барлықтарыңызға рахмет.